Сумен жылуды үнемдеп пайдалану, энерготиімділікті артыру, тұрмыстық қалдықтарды бөліп төгу және төтенше жағдай кезінде әрекет ету. Осы мәселелер бүгін Астанамен бірге «Жарқыраймыз» атты экологиялық фестивальде талқыланды. Шараға 4000-ға жуық оқушы тартылып, «Мен ақылды қаламды сүйемін» тақырыбына өз жобаларын ұсынды. Басқосу соңында фестиваль эстафетасы Шымкент қаласына берілді. Экологиялық шараны жыл соңына дейін еліміздің барлық облыстарында өткізу жоспарланып отыр. Бірінші рет Қазақстан осы эстафетіні бірінші рет қолдап отыр. Өйткені бұл халықаралық деңгейдегі шара. Оның алдында бұл шараны Ресей өткізді. Енді біз алдық, кейін бізден кейін басқа мемлекетке береміз.